өсекті кейін айтыңыз. Мәке, Жәмил әпше, өстіп күліп ойнап жіберіңіздер. Құдай сіздерге денсаулық берсін бірінші. О, басқасы күледі, шаштар билейді онда. Давай. Махмұт жүреді ғой. Қайдағыз өздеріне жейіндерге. Давай. Балар тек берді бірақ. Билесек, билейік онда. Давай. Бірінші суретке түсіп алайық. Бірінші естелік ретінде суретке түсіп алдыңыздар. Жәмил апа, келіңіздер. Манадағы мана беріп қойыңызшы, қайтып тойын соңында рахаттанып жатып тұрсын. Суретке түсіп алайық. Сосын бірге құттықтайтын боламыз, суретке түсіп алайық. Келіңіздер. Жәмил апа, келіңіз. Анадағы екеуіңіз ортасына тұрыңыздар. Бүгінгі тойдың жарық жұмыстары сіздер. Фотокөрпе қарай. Ой, кішкентайлар алдына шықсын. Суретін ұшыртастар, достар, көршілер. Жәмил апамыздың бауырларынан мыңдап бір алғыс. Дастарханға тегіс жайғасайық. Құрметті қадірлі меймандар, құрметті бүгінгі тойға келген тойшылық қауым. Енді мен сіздерге бір сұрақ қойсам, арнайы бүгінгі тойдан кереметтей сыйлықтар берген. Жәмил апа, маған қарай беріп қойыңыздар. Жақсы тартқан кісілерге бір мен сыйлық таратам. Маған қарай әкеп тұрсаңыз. Бір өтірікші. Сұрақ мынандай, біздің Манат ағамыз бен Жәмил апамыз қай жылы, қай жерде танысты? Тойда?
Енді қадірлағай, бүгін барлық құрмет, барлық бүгінгі ізет, ниет тілектің барлығы Марат ағамыз бен Жәмила апамыздың құрметіне арналып жатыр. Енді бүгін осы тойда жалпы бөтен адам келмейді, барлық ел жақын ағайындар. Ешкім тойға қарны ашқаннан, ешкім тойға қарын тойдыру үшін келмейді. Енді осындай тойда жақсылап, жадырап, думандатып тойлауға келеміз. Дұрыс па ағайын? Көңіл көтеріп, кереметтей болса, Марат пен Жәмиланың тойына барып едім, жақсылап бір көңіл күймен қайттық деген ой болсын деп жатырмыз. Енді мен сіздерге мынандай сұрақ қояйын. Логикалық бір сұрақ қояйын. Логикалық сұрақ мынандай. Аспан мен жердің ортасында не бар? Е бар? Жоқ. Қандай? Ай бар? Не бар? Дұрыс. Аспан мен жердің ортасында не бар деп тұрмын? Аспан мен жер. Ортасында не бар? Мен деген сөз бар. Міне, коллектив қошеметтер қойсаңыздар болады. Бағана подаркпен расчет сұрап алыңыз. Міне. Кім айтты? Қошеметтер қойыңыздар. Енді келесі сұрақ. Түсіп алыңыздар суретті. Қайттыңыз ба? Қайдан білейін? Телефон шықпа, тұратқан. Жәмила ба, кеңшімен асты. Енді, Марат аға, сіз де келіңіз. Бұлай, түрлі сый-сияпаттар бар, мынау сізге деп бере салсам болады. Бірақ бір ерекше қылып маңдай термен алсаңыздар деп жатырмыз. Біздің Марат ағамыздың атының басы әрпі мыдан басталады. М әріпінен сөз құрайықшы. Мықты деген сияқты. Махаббат, марапат, мейірімді, мәдениетті. Мен қазақпын. Сен патриот болып тұрсың ғой. Мақтау, мұсылман. Мәскеу, мәке, мәртебелі, мықты, молодой, молодец, мощный, мәдениетті айтып қойды. Мақсатты, мақал мәтел. Ағасы вообще көтема біліп отырсыз. Москва, мақал мәтел. Айтып беріңіз. Мейірімділік. О, тамаша. Біздің мәңге ғой дейді. Мырзалы. Сізге ұнаған сөз. Мейірімділік. Ағам айтпайды, мен қошеметтер қойыңыздар. Міне, арнайы сізге бүгінгі тойдан естелік ретінде. Қошеметтерді қойыңыздар. Міне, 1000 теңгенің сыйлығы, ана столға 3000 теңгені жуыңыздар. Ж әріпі. Жан, жалғыз жан. Бұндай жан біреу бар. Женствен. Сондай. Жаны жайсаң жан. Жәмила апай салтынан. Жақсы. Жүректі деш. Айтып беріңіз. Жадыра. Жалғызы жанған жұптар. Не деген демеу? Жібек дейін. Жан дейін. Жанына. Жан жұлдыз. Жақында нарада айлық бермеген соң. Жайдарлы. Жұлдызым. Жәмиім не? Жомар. Жандида. Жан жарым. Жұртшыл. Жанашыр. Жәмила апай жақсы жан болды. Айтып қандай? Үштік сөз айтуға бола ма?
Onu da alırsak edelim. Aya? Şimdi sıkıntı alalım. Kettik. Kim? Qo'shib etib qo'ysangizlar bo'ladi. Qo'shib etib qo'yingizlar bilan Jamil. O'z o'qishni topshiramiz, g'amlaya yaxshi. Yaxshi aytganimiz uchun sizga. Марат ағамыздың барша құрдастарын, достарын той төріне шақырамыз. Келіңіздер, барша ұжымдастар, достар, той төріне билеп келсеңіздер. Құрметті ұжымдастар, құрметті достар, енді арнайы Марат ағамыздың ұжымдастарынан бастай, үйдің егесі, үйдің жүрегі, тірегі, Марат ағамыздың ұжымдастары. Қайда қол көтеріп қойыңыздар? Марат ағамыздың ұжымдастары. Темір жолдас дей ма? Ұжымдастар, Марат ағамыздың ұжымдастарынан бастайық та келді. Jamila apamiz ko'p o'qish ba'zi. Marат ағам, maqsadimiz Peki, Jamila apa? Apa bugün kesiniz kadar kutlu olsun, yediniz sağlık kutlu olsun. Emirleriniz kutlarını görmemizler. İlk zaman degen günlerin bugün gibi olsun.
Мәке, апам, біз енді Мәкеңмен пәле-пәле жыл осы жұмыстан кеткенше бірге істеген ұжымдасымыз темір жолда. Мәкең темір жолдың гүлі, апам өмірдің гүлі, екеуі отанның сәні, немерелеріміздің алдында аман-есен жүре беріңіздер. Бақытты болыңыздар, немерелеріңіздің қызықтарын көре беріңіздер. Ал мен Мәкеңе темір жолда ұжымдас болдым, әрі інісімін, Жәкеңнің қайнысы боламын. Мынау қалай киген қадамдарыңызға гүл бітсін, Құдай жекжаттар, анау алыстан келіп жатсыздар. Рахмет, Алла ақ жолықсын, аман болыңыздар. Отбасыларыңызға әрқашан отырған барша халыққа айтарым, тек қана жақсылық той болсын, қызықшылықта жүріңіздер. Мәке Жәке енді мынау пейзаға шығып ардагер болып жатқандарыңызға құтты болсын. Өмірдің тек жақсылығын көр, немере шөберенің қызығын көр, халықтың ақсақалды үлкені болып, ақжаулықты үлкені болып, екеуіңіз қол ұстасып, өмірдің берген жасын жасай беріңіздер. Жақсылық болсын, баршаңызға жақсылық тілеймін. Құрметті ағайын, тойларыңыз құтты болсын. Жәмила, Мәке, бүгінгі зейнеттік жасқа келіп, мынау елдің алдында ағайын сөздің дақшы болмаса қоя салайық. Қуанышты бөлістен көбейеді дейді. Азғантай қазақ дырдыр етпей сөз тыңдайық. Сөз мынау ветеринарлық станцияның басшысы Ербол деген басшылыққа беріледі. Береке әкел. Саламатсыздар, қонақтар. Құрметті Жәмила Керабайқызы. Еңбегіңіз еленіп, құрметті зейнет жасқа келіп, демалыс шыққан қуанышты күніңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздің ветеринар станциясы қаржы саласында еткен еңбегіңіз бен төккен теріңіз аз емес. Қызметіңіз ең қызықты да қиын ветеринар саласында атқарып отырған абырой беделіңізді атап өтпей кетуге болмас. Бұл жылдар сіздің жемісті еңбегіңізді нағыз кемелге келген кезеңде есептейміз. Зейнет жасқа жетіп, кепсіз зымырап, бірақ қимыл әлі жастай шымырап, еңбегіңіз зейнет басы болсын, ендігі күндеріңіз мұң қалмасын қырындап. Қызмет деген бір белесті өтіп, құрметті демалыс деген кезеңізге жеттіңіз. Еңбегіңіз еленіп, құрметті демалысқа шыққан қуанышты күніңіз құтты болсын. Ендігі сол еңбегіңіз зейнетті көріп, ауырмай, сырқамай, немере, шөбере, ортасында аяулы әже деген атты еліңіз жүре беріңіз. Өзіңізге және отбасыңызға зор денсаулық, ұзақ өмір, ырыс пен ынтымақ, бақ береке тілейміз. Ізгі ниетпен Шел аудандық ветеринарлық станциясы ұжымы. Allah. Құрметті тойшы қауым, құрметті Жәмила, құрметті Марат, мына ел жинап, ағайын жинап жасап жатқан тойлар құтты болсын. Әрине бір әр өмірдің сатысы болады. Мынау зейнетке шығу сатысына шығып жатсыңдар. Мен бұл жерде арғы жақтан қозғайын дегенмен бүгінгі таңда Жәмилямен жұмыс істеп жатқан жағдайым бар. Жәмиляның қандай екенін коллективті сыйлайтындығын қалып көріп тұрсыздар. Онан қалып біз Мараттың бірге жұмыс істескен жағдайым бар еді. Сол кеңес өкіметіне берген. Міне Марат. Міне екеуін қол ұстасып келе жатсыңдар. Бұл кісілер көпшіл, сізіміздікшіл, барынша мынау құрметті құда болып отқан көріп отырсыздар. Құрметті әжеге тағы байқап отырсыздар. Міне Құдайға шүкір, Алла сіздерге ары қарай ғұмыр берсін, сіздік болсын. Жүретін жолдарыңыз әлде де ұзақ болсын. Құрметті Жәмила ханым, жүретін жолдарыңыз әлде де ұзақ болсын. Шығатын биіктеріңіз, шыңдарыңыз биік болсын. Мына өсіріп отырған немерелеріңіз әрине ғұмырлы болсын. Ертеңгі мәселе жатсыздар, білімді
заманға сәйкес өмір сүруіне тілектеспіз. Тойлар той боласын. Мынау семьямыздың атынан әйелдер отыр. Рахмет, енді біз Марат ағамыздың қызығында шығын бірге бала кезден ойнап өскен достарына бір қошеметтіріп қойсаңыздар болады. Ал досы бар адам, бай адам, досы жоқ адам, жай адам дейді. Ал Марат ағамыздың достары. Құрметті ағайындар, алыстан келген. Мынау мен Маратпен бірінші класстан 10-шы классқа дейін бір партада. Сол тебеде мектепті бітірдік. Жәмила да бөлек емес, біздің алдымызда. Күшке кезінен бері, күшке. Күшке. Сөзді ол бір жағы қарындасым. Сондай жағдай. Мына жағы болғанда Марат пен Жәмила өзі құдай қосқан жандар ғой. Екеуі де өте адал, еңбекпен маған Жәмила Марат енді көп жылдар бойы жол бойында біраз еңбек істеп зейнетке шықты. Жәмила есеп қызметшісі болып абыроймен мұның зейнеткерлікке шығып жатыр. Осы Жәмилаға да айтатын, қанша есеп қызметкер болып, нетсе де әйтеуір тиеш аман есен, оңай емес қой, есеп қызмет деген. Жаңағы тексеруші де бар, көп қазіргі заманда. Сонымен абыроймен сол өзінің жаңағы таза еңбегімен, адалдығымен аман есен зейнетке шығып жатыр. Оның өзі де жаңағы үлкен табысты жеміс деп есептеймін. Мынау жаңағы мен үлкен алғыс, марапат, халықтың ырзашылығы. Ол жаңағы мемлекеттің наградасынан бұрын, басқасынан бұрын осы халық жаңағы жұрт солар жаңағы ырза болып осындай мемлекетті сол ең бақытты сол ойлаймын. Сол жаңағы осындай бақытты болу керек және мынау балдар өсіп жатсын, немерелі болсын, солардың тойларын көріп жатыр. Сол жаңағы тойдан тойға жете берейік, жұғысты болсын. Мынау құдалардың алыстан келіп жатыр, келген қадамына гүл бітсін. Осындай тойға өсіруден тойға жете берейік, кесе берейік. Құрметті тойшы қауым, Мәкеңмен, Жәмилямен қайғылындай тебіскен бір мектепте оқыған жан жолдастарымыз, әрі өмірлік достар десе де болады. Өйткені бала шағамыз бір-бірімізді ата, әке, ана десе, бір-біріміздің бала шағамыздың құдалығына шейін бірге қатысып жатқан жағдайымыз бар. Ендігі зейнеттік жас, пайғамбар жасқа бірге жетіп жатырмыз. Пайғамбар жасқа, зейнеттік жасқа жеткендерім құтты болсын. Адамға ең бірінші қажетті денсаулық дейді ғой, бірінші байлығымыз осы денсаулық тілеймін. Алла қаласа, осы балаларымыздың зейнеттік жасын бірге тойлауы жассын. Söz yeterliler yavrum verin. Ya ben buna bilmeyeceğim. Tak, ağayın bağlı kışkırtayı. Ay, bana ait var.